Бұл екінші селекторлық мәжіліс әкім жиынды не істеу керектігінен бастады. Тапсырмалар көп. Сочиде өткен Қазақстан мен Ресей аймақаралық ынтымақтастық форумы кезінде Бердібек Сапарбаев Ульянов облысының губернаторымен бірнеше келісімге қол қойған. Ол енді ресейліктермен қай салады да тығыз байланыс орнату керектігін айтты. Әсіресе мынау сауда саттық жөнінде біздің мынау көрші Орынбор, тағы да басқа облыстардың мүмкіндіктерін пайдалануымыз керек. Біз енді олардан сатып алмай, біз оларға барып сатуымыз керек. Екінші мәселе, соларымның кәсіпкерлерменен бірігіп, екі мемлекеттің басшысының берген тапсырмасына сәйкес біріккен кәсіпорындарын құруымыз керек. Қаншама қиын жағдай болмасын, облыстың экономикалық өсу қарқынын төмендетпеу керек, деді әкім. Орынбасарларына аймақтағы шағын, орта, ірі кәсіпорындардың экономикалық ахуалын жеке-жеке талдауды тапсырды. Ең негізгі тапсырма ол мына халықты жұмыспенен қамтамасыз ету. Сондықтан Сара Қайыржанның қызын айтатыным, тағы да барлық кәсіпорындарменен жұмыс істеу керек. Үш жақты комиссия бар, соны пайдалану керек. Біз негізгісі жұмыссыздардың санын көбейтуіміз керек. Оған енді мүмкіндік бар. Әрине, енді мынандай жағдайда барлығын 8 сағаттан жұмыс істеу мүмкін емес шығар енді. Бірақ сонда да жұмыс орындары сақталу керек. Біреу енді 6 сағат істейтін шығар, біреу енді 5 күннің орнына 4 күн істейтін шығар, тағы басқа деген. Бұдан бөлек әкім индустриалды инновациялық бағдарлама арқылы өңірде жүзеге асырылған барлық жобалар толық күшімен жұмыс жасау керек, деді. Ол орынбасарларына жобаларды зерттеуді міндеттеді. Ал осы күзде аймақта тағы бір ірі жоба Ақтөбе-Атырау тас жолының құрылысы басталады. Мен мынау Атырауға дейінгі жолды көтердім. Одан кейін Исекешевпенен әңгімелесіп тапсырма берілді. Осы сентябрь айында конкурс болу керек. Соны біз енді қадағалауымыз керек. Ол жол биыл басталу керек. Ал енді салынған жолдардың бойында мына біздің кәсіпкерлер мына сервисіне объектілерді салу керек. Одан өтетін кісілер тамақ ішу керек, машинасына жанармай құю керек, жөндеу керек деген сияқты, басқа деген сияқты. Бүгін сондай-ақ облыстың жылу маусымына дайындығы, астық жинау науқаны, азық-түлік, жанар-жағармай бағасы, валюта бағамы сөз болды. Бірақ бұл мәселелер бұқаралық ақпарат құралдарының қатысуынсыз талқыланды. Гүлвира Сейтенова, Сергей Калашников, Тәулік.